Саламатсыздарма, құрметті оқушылар, 5-ші сынып оқушылары. Бүгін сіздермен бірге ең кіші ортақ еселі және ең үлкен ортақ бөлігішін табу тақырыбын өтеміз. Яғни бізде берілген сандар 24 және 36 санын ең кіші ортақ еселігін табу үшін біз жай көбейткіштерге жіктейміз. 24-ті жай көбейткіштерге жіктеу үшін 2-ге бөлеміз. 24-ті 2-ге бөлсе 12, 12'ni 2'ye bölsek 6, 6'ni 2'ye bölsek 3, 3'ni 3'ye bölsek 1. Ve neticesinde 1 kalanca bölüde jalgastıramız. 2. 36 sanında 2'ye bölemiz. 36'ni 2'ye bölsek 18, 18'ni 2'ye bölsek 9, 9'ni 3'ye bölsek 3, 3'ni 3'ye bölsek 1. Şimdi balalar eskertu, bu yerde biz tek kana jay sandarga bölemiz. Ötken bu jay köbeytkiştere jiktew dep atalıp tur. Ал сіздер білесіздер, жай сандар қатары 2 санынан басталады. Жай сандар қатары 2 санынан басталады. Яғни өз-өзіне және бірге бөлінетін сандарды жай сандар деп атаймыз. Енді 24-ті бөлген кезде бізде 2 деген сан неше рет қайталанды? 3 рет, ал 36-да 2 рет қайталанды. Біз ең кіші ортақ еселін тапқан кезде көп қайталанғанын аламыз, көбірек қайталанған. Сол үшін 2-нің 3 дәрежесі деп аламыз. Ал енді 3-тер бізде 24-те 3 1 рет кездеседі, ал 36-ны жай көбейткіштер жіктегенде 3 2 рет кездесті. Олай болса 3-тің квадратын аламыз. Нәтижесінде 2-нің 3 дәрежесі 8, 10-ны 9-ға көбейтсек 72 болады екен. Ал енді 20 мен 45 санын жай көбейткіштерге жіктеп, 20-ны 2-ге бөлеміз, 10 12-ге бөлеміз, 5 5-ді 5-ге бөлеміз, 1. Байқасаңыздар, жұпсан болған кезде міндетті түрде 2 деген жай саннан бастап бөліп жатырмыз балалар. Ал тақ сандар болса, біз не істеп жатырмыз? 3-тен бастап бөлініп жатыр. Егер бөлінсе, 45-ті 3-ге бөлеміз, 15 15-ті 3-ге бөлеміз, 5 5-ті 5-ге бөлеміз, 1 болады. Енді 2 бізде мына жағында 2 рет қайталанған, ал мына 45-те қайталанбаған, я жоқ. Демек 2-нің квадратын аламыз. Ал 3 2 рет қайталанып тұр. 3-тің квадраты сондай-ақ 5 екеуінде бір-біреуден сол үшін 5-ті бір рет қана жазамыз. Нәтижесінде 2-нің 2 дәрежесі 4, 3-тің 2 дәрежесі 9. Оған 5-ті көбейтсек, 4-ке 5-ті көбейтсек 20, 20-ға 9 көбейтсек 180 болады тиімді тәсілмен. Енді 12, 15, 4 деген сандардың ортақ бөлігішін табайық. Мына жерде өтір бар 15-тен кейін. 15-ті жай көбейткіштерге жіктесек 3, 3-ке бөлсек 3, 15-ті 3-ке бөлсек 5, 5-ті 5-ке бөлсек 1 болады. Ал енді 12-ні 2-ге бөлеміз 6, 6-ны 2-ге бөлеміз 3, 3-ті 3-ке бөлеміз 1. Енді 4-ті де осылай жай көбейткіштерге жіктейміз. 4 бөлу 2, 2, 2-ні 2-ге бөлсек 1. Нәтижесінде 3 деген сан 1 рет бар 15-тің құрамында, 2-ден 2 рет бар, сол үшін 2 рет аламыз. Және 5 жалғыз өзі 5-ті бір рет қана жазамыз. Нәтижесінде 2-нің 2 дәрежесі 4, 4-ке 5-ті бөлсек 20, 23-ке бөлсек 60. Енді біз осы табылған жауаптарды тексеріп көрейік балалар. Ең кіші ортақ еселік деген сөз сол берілген 2 санға немесе сол берілген 3 санға есе болу керек. Бірақ ол ең кіші есе саны болу керек, еселік саны. Мысалы 72 ол 24-ке бөлінеді. 72 24-ке бөлсек 3, яғни 3 есе үлкен сан. 72-ні 36-ға бөлсек 2 шығады. Ал енді екінші санымызда 180-ді 20-ға бөлеміз 9, 180-ді 45-ке бөлеміз 4 шығады. Енді үшінші 60-ты 12-ке бөлеміз 5. Енді екінші тақырып ең үлкен ортақ бөлгішін табу. Қысқартып жазуға да болады. Атайып тұр балалар, ең үлкен ортақ бөлгішін табуымыз керек. Яғни бұл берілген сандардың ең кішісі немесе одан да кіші сан болуы мүмкін. Мысалы 24 пен 36-ны алайық. Ол үшін жай көбейткіштерге жіктейміз. 24-ті 2-ге бөлеміз, 12, 12-ні 2-ге, 6, 6-ны 2-ге бөлеміз, 3, 3-ті 3-ке бөлеміз, 1 болады. 36-ны да солай бөлеміз. Бұл жерде енді ең кіші ортақ еселікке бұл қарама-қарсы. Не үшін десеңіздер, мына жерде 2 деген сан 3 рет бар 24 жай көбейткіштерге жіктегенде, ал 36-та 2 рет. Бірақ біз ең азын аламыз, 2-нің 2 дәрежесін аламыз. Ал 3 1 рет келіседі 24-тің құрамында, ал 36-тың құрамында 3 2 рет келіседі. Сол біз ең азын аламыз 3-тің 1 дәрежесін. Сонда 2-нің 2, 2 дәрежесі 4, 13-ке көбейтсек 12 болады. Тексеріп көрейік. Ең үлкен ортақ бөлгіші ма шынымен 12 деген сан 24 пен 36-ның?
24-12 бөлсек 2, 36-12 бөлсек 3 болады. Бөлінеме 2-ге 12 деген санымыз бөлінеді. Енді 45-тен 27-ні тексерейік. Ол үшін жай көрсеткіштерге жеттіңіз. 45-ті 3-ке бөлеміз. 15, 15-ті 3-ке бөлеміз. 5, 5-ті 3-ке бөлеміз. 1, 1 қалғанша бөліп жалғастырамыз. 27-ті солай бөлеміз. 27-ні 3-ке бөлеміз. 3, 9, 9-ті 3-ке бөлсек 3, 3-ті 3-ке бөлсек 1. Енді 3 бізде 27-нің құрамында 3 рет кездесті жай көбейткіштер жіктегенде, ал 45-ті жай көбейткіштер жіктегенде 3 2 рет кездесті. Біз енді айттық жаңа, керісінше ең азын аламыз деп. 3-тің неше дәрежесін аламыз? 2 дәрежесін аламыз. Ал 5 мына жақта 1 рет 45-тің құрамында, ал 27-нің құрамында 5 жоқ. Сол үшін біз 0-ін аламыз, яғни 5 керек емес, 5-ті алмаймыз деген сөз. Сонда 3-тің квадраты 9. Тексеріп көрейік, ең үлкен ортақ бөлгіші ма? 9 деген сан 45-пен 27-нің. 45 9-ға, 27 9-ға бөлінеді. Енді соңғысы 240 саны мен 360 санын ең үлкен ортақ бөлгішін табайық. Ол үшін жай көбейткіштерге жіктейміз. 240-ты 2-ге бөлсек 120, 120-ны 2-ге бөлсек 60, 60-ты 2-ге бөлсек 30, 30-ды 2-ге бөлсек 15, 15-ті 3-ге бөлсек 5, 5-ті 5-ге бөлсек 1 қалады. Мына жай көбейткіштерге жіктедік. Енді 360-ты жай көбейткіштерге жіктейміз. 360-ты 2-ге бөлсек 180, 180-ді 2-ге бөлсек 90, 90-ды 2-ге бөлеміз 45, 45-ті 3-ке бөлеміз 15, 15-ті 3-ке бөлеміз 5, 5-ті 5-ке бөлеміз 1. Енді бұл жерде 240-ты жай көбейткіштерге жіктегенде 2 4 рет көбейтіледі. 2-нің 4 дәрежесі, ал 360-тың құрамында 2-нің 3 дәрежесі кездеседі. Олай болса, біз ең азын аламыз, ортақ бөлгішін тапқан кезде 2-нің 3 дәрежесін аламыз. Ал 3-тер 240-тың құрамында 3 1 рет, ал 360-тың құрамында 3 2 рет кездеседі екен. Сол үшін 3-тің 1 дәрежесін аламыз. Ал 5 2-інде 1 1 реттен кездесіп тұр, олай болса 5-ін өзін жазамыз. Нәтижесінде 2-нің 3 дәрежесі 8, 8-ді 5-ке көбейтсек 40, 13-ке көбейтсек 120. Ең үлкен ортақ бөлгіші, демек 240 пен 360-ын 120 болады екен. Енді ойша тексеріп көрейікші, 240-ты 120-ға бөлсек, бөлінеді 2 болады, 360-ты 120-ға бөлсек 3 болады. Енді балалар, жай көбейткіштерге жіктеу сіздерге біраз уақытты алады, бірақ сіз сабақ осыны жай көбейткіштерге жіктеп тапса таба білсеңіздер жауапты, кейінгі сабақтарда ойша табуға да үйренуге мүмкіндік болады. Енді сабақты бекіту үшін сіздерге арнайы Wordle сервисінде тапсырма құрастырдым. Бұл тапсырманы мен қазір осы видеоның описаниясына қойып кетемін, сілтемесін сол жерден ашып орындасаңыздар болады. Жалпы жай көбейткіштерге жіктеу, ең кіші ортақ еселі, ең үлкен ортақ бөлгішін табу бұл өте қажет тақырыптардың бірі балалар. Енді бір тапсырма ашып көрсетейін сіздерге. Бүгінгі сабақ бойынша алған білімімізді